сендер, қалай сендер, үй жұмысын көп бердіме, онда бізге хабарласа аласындар. Бүгін үй тапсырмасы бағдарламасында Айда мұғалім көмекке келді. Сәлем, балалар, қалдарың қалай? Үй тапсырмасын уақытлы орындап жүрсіндер ме? Егер де қандай да бір қиындық болып жатса, бізге хабарласыңдар. Жұлдыз екеуміз көмек көрсетуге дайынбыз. Я, достар, мұғалім дұрыс айтады. Біздің телефон номерлеріміз 95-55-77-95-55-49. Мұғалім, менде бір сұрақ бар. Айта ғой, Жұлдыз. Міне, қараңыз. Менде 4 журнал, 20 теңге тұратын қарындаш және 200 теңге тұратын бірнеше ашық хат берілген. Енді осы шамаларды тап дейді. Сонда қалай? Жұлдыз, олай болса, мұғалімің математика пәнінен тек қана шамаларды анықтауға берген екен. Бұл жерде бірнеше шама берілген. Яғни бұл жерде санын анықтау емес, шамаларды анықтау берген. Олай болса, 4 журнал бұл саны, 50 теңге бұл бағасы, ал бірнеше ашық хат 200 теңге десе, ол болады құны екен. Қазір жазып алайын, бірінші саны, екінші бағасы, үшінші құны. Мұғалым, осы тақырыпты достарымызға жақсылап түсіндірсек қайтеді? Әрине, балалар, бүгін біз математика пәнінен заттардың санын, және бағасын, құнын анықтайтын боламыз. Керемет, мен тағы бір рет түсініп алатын болдым, бірақ алдымен бізге байланысқа шыққан досымыздың қоңырауын қабылдайық. Тамаша. Жақсы, сәлем. Балақай, айта ғой. Кеш жарық, бізге хабарласқан кім екен? Я, есімін кім? Өкінішке орай, бізде байланыс үзіліп кеткен секілді. Мұғалім, бірақ арғарай тақырыпты жалғастырайық. Жалғастырайық. Балалар, бұл математика пәніндегі бүгінгі өтетін тақырымыз өмірмен тығыз байланысы. Сол себепті мұқияттында балындар. Біз көбінесе мектепке баратын кезде, немесе анамыз кейде үйде отырып, дүкенге жұмсап жатады, немесе демалыс күндері біз дүкенге, сауда орталықтарына барып жатамыз, базарға барамыз. Сол кезде біз дүкенге барған кезде ең алдымен дүкеншіден заттың бағасын сұраймыз. Мына зат қанша теңге тұрады деп сұраймыз. Сол кезде сатушы бізге бағасын айтады. Және бізге өзімізге қанша зат қажет екенін білу үшін өзіміз санын айтамыз. Мысалы, маған 3 қалам керек. Және оның құнын бізге сатушы айтып береді екен. Яғни оны мен мұқият тақтаның көмегімен түсіндіріп өтейін. Достар, ал сендер жазып алыңдар. Мәселен, мынандай кестеге толтырайық, иә? Мәселен, біздің анамыз екі затты беруге. Бірінші бізде бағасы, саны және құны. Енді мұқият қараймыз. Бағасы бізде, бізге бірінші мұнандай зат алайық, е? Мысалы, дәптер алайық. Дәптер 10 теңгеден болсын. 10 теңгеден 3 дәптер құны болады бізде 30 теңге. Яғни бізде әр дәптер 10 теңгеден 3 саны, 3 дәптер құны 30 теңге болады. Немесе бәліш алайық. Бәліш 20 теңгеден 4-ке алайық. Болады бізде 80 теңге. Яғни біз бұны бұл жерде құнды табу үшін, балалар, құнды біз қы деп белгілеп алайық. Бағаны санға көбейтеміз. Бағаны сан мұқият қарап түсініп алайық, балалар. Яғни әр затты біз бағасын анықтап аламыз алдымен, және де бағасына байланысты неше қажет екенін біліп аламыз. Содан кейін барып құнын бізге сатушы немесе өзіміз есептеп алуымызға болады екен. Құнды табу үшін бағаны санға көбейтеміз. Достар, қызық тақырып екен, иә, бірақ дәл қазір бізге хабарласқан көрерменнің қоңырауын қабылдайық. Оған қандай көмек керек екен? Ал тақырыпты сосын жалғастырамыз. Иә, кеш жарық, досым, қалайсың? Айта ғой, балақай. Өкінішке орай, бізде тағы да байланыс үзіліп кеткен секілді. Мұғалім, бірақ тақырыпты ары қарай жалғастырады. Ары қарай жалғастырамыз, иә, балалар. Балалар, тағы да атап өтейін, иә, біз дүкенге барған кезде өзімізге қажетті заттарды таңдап аламыз. Ең алдымен дүкеншіге бағасын сұраймыз. Бағасы қанша тұратын білеміз, және бізге анамыз қанша зат әкелуге тапсырған болса, сонша заттың санына біз көбейтіп аламыз. Құны табу үшін бағаны санға көбейтеміз. Енді бізге бағасы белгісіз болсын. Енді бағасы белгісіз болу үшін біз тағы да мынада кестеге жүгінейік. Бағасы белгісіз болсын, балалар. Енді бағасын белгісіз ғып алайық. Санын 3-еу және 5-еу деп алайық. Жаңағы дәптерімізді алайық тағы да, иә, балалар. Дәптеріміз және бәлішімізді алайық. Бәлішіміз. Бізде дәптеріміз болсын. 15 теңге.
Аха, бәлішіміз 25 теңге болсын. Енді біз бұл жерде бағасы белгісіз. Бағаны табу үшін құнды санға бөлеміз. Аха, сол кезде 15-ті біз 3-ке бөлген кезде, әр дәптер бізде 5 теңгеден болады екен. 15-ті 3-ке бөлген кезде, әр дәптеріміз 5 теңгеден келеді екен балар. Яғни бағаны табу үшін құнды санға бөлеміз. Бәлішке барлығымыз 25 теңге береміз, және 5 бәлішке бөлген кезде әрғайсы 5 теңгеден екен, яғни бәлішіміз 5 теңгеден тұрады екен. Мұқият қарайық балар, бағасын табу үшін құнды санға бөледі екеміз балар. Достар, оңай екен, я? Дәл қазір бізге хабарласқан досымыз бар екен, қоңырауын қабылдайық, оған қандай көмек керек екен. Я, сәлем досым, кеш шарық. Я, біз сені тыңдап тұрмыз. Есімің кім? Амелия. Балақай? Айша. Балақай, айта ғой. Мен атым Айша. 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 Не үшінші сыныпта оқисың? Мен төртінші сыныпта оқимын. Екінші сынып, жақсы. Жақсы. Саған қандай тапсырма берілді? Қай пәннен? Маған математика пәнінен көмек керек. Иә, айта ғой, Айша. Иә. 4949. 4. Аха. 4949 бөлу 7. Бөлу 7, иә. Қосу X. Қосу X. Тен болады 20678. 20678. Болды. Аха. Аха. Жақсы. Олай болса, мен Айшаға көмектесейін. 4949. 49 бөлі 7. Қосамыз X тең болады. 20678 екен. 20678. Енді біз бұны қарапайым теңдеуге айналдырып аламыз. Күрделі теңдеуді жай теңдеуге айналдырып аламыз. Ол үшін біз X тең. Так. 4949-ды 7-ге бөліп алайық алдымен. 7-ден береміз. 49. 0, 0, тағы да 4, 9 береміз. Так, 7, 707 шығады екен. 707. Айша, бізде 707, оған қосамыз X, тең болады 20678-ді. Біз мінекей қарапайым теңдеуге келтіріп алдық. Енді біз X-ті табамыз. Екінші қосылғыш табу үшін біз қосындының мәніне бірінші қосылғышты азайтпастаймыз. 20678-ден азайтамыз 707-ні. X тең болады. Қазір біз баған түрінде азайтып көрейік. Азайтып көрейік. 18-ден 7-ні алғанда 9. Ой. Ой, 8-ден 7-ні алғанда 1, 7-ден 7. Айшаға көмектесейік ой. Барлығымыз бірге есептейік, е? 1, 7, 16-дан 7-ні аламыз, болады 9. Әдің бізде 19. 19971 шығады. 19971 деген сан шықты. Енді екі жақты теңестіріп көрейік. Айша? Біз қазір тексеру сызығын сызып, екі жақты теңестіріп көреміз. X-тің орнына 19971 деген сан шықты. 4949-ды бөлеміз 7-ге, қосамыз 19971. Тең болады 20678 деген сан шықты. Енді екі жақты теңестіріп көрейік. 20678. 20678 тең болады 20678. Айша, есебің осылай шығады, мұқият қараймыз. 20678 тең болады 20678-ге. Айша, түсінікті ме? Да. Бізге хабарласып тұр. Достар, бүгін біз математика пәнін өтудеміз, сондықтан мұқият болыңдар. Тақырып өте қызық. Ал мұғалім тақырыпты әрі қарай түсіндіруді жалғастырайық. Яғни балалар, жаңада айтып кеттік, біз баға мен
құнды тауып үйрендік, енді санды тауып үйренеміз. Санды табу үшін тағы да тақтаның көмегі қажет екен бізге. Достар, барлығымыз жазып алайық жарай ма? Айша, жазып болған шығар деп ойлаймыз. Олай болса, біз қазір... Біз қазір... Достар, барлығымыз мұғалімнің жазған мысалдарын жазып алайық жарай ма? Және мұғалімнің айтқан ақпараттарын естен шығармайық. Бізге тағы да кестенің көмегі қажет екен. Бағасы, саны, және құны. Құны. Енді саны. Біз жаңа бағасы мен құнды тауып үйрендік, енді біз санын тауып үйреміз. Енді бізге жаңағы кез келген зат алайық, өшіргіш талайық, өшіргіш. Өшіргіш. 13 теңгеден бізде 130 теңгеге зат сатып алдық, өшіргіш алдық. Енді бізде санын табу үшін біз құнды бағаға бөлеміз. Құнды бағаға бөлеміз. Яғни 130-ды 13-ке бөлеміз. Бізде 10 болады. Яғни 10 өшіргіш сатып алған екеміз. 13 теңгеден 10 өшіргіш болады бізде 130 теңге. Яғни санды табу үшін құнды бағаға бөлдік, балалар. Тағы да бір мысал жазып өтейін. Мәселен алайық. Қалам дейік. Қалам. Қалам. 8 теңгеден деп алайық, балалар. 8 теңгеден. 80 теңгеге алайық. Тағы да санын табу керек болады. Ол үшін тағы да айтып өткенде құнды бағаға бөлеміз, балалар. 80-ді бағасы 8 теңге болады. Бізде 10. Яғни 10 санын шығады екен. Өшіргішіміз бізде 10. Санды табу үшін, балалар, тағы да ескертіп өтейін, құнды бағаға бөлеміз, балалар. Достар, барлығымыз жазып алдық па? Ал дәл қазір бізге хабарласқан досымыз бар екен. Я, кеш жарық досым, қалайсың? Сәлем. Бізге хабарласқан кім екен? Сәлем, балақай. Сәлем. Есімің кім? Балақай. Арман. Алло. Арман. Алло, балақай. Айта ғой. Арман. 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 Арман, тамаша, Арман. Нешінші сыныпта қойсың? Үшінші сыныпта оқимын. Қандай көмек керек? Қазақ тілі пәнінен. Қазақ тілі пәнінен, тамаша. Арман, айта ғой сұрағыңды. Туған жер. Туған жер сөзін тәуелдік жалғауда жазыңдар. Туған жер сөзін тәуелдік жалғауда жазыңдар дейді. Тамаша, балалар, біз жалғаудың төрт түрін білеміз. Тәуелдік жалғауы, септік жалғауы, көптік жалғауы және жіктік жалғауы. Осының ішінде бізге тәуелдік жалғауын үш жақта жазып шығамыз. Туған жер. Барлығымыз мұқият болайық. Бұл тапсырма бізге де көмектесуге мүмкін. Бірінші жақ. Менің туған жерім. Бізде тәуелдік жалғауында үш жағы болады. Менің, сенің, сіздің, оның. Сенің, сіздің бұл екінші жаққа жатады. Екінші жақ сенің. Сенің. Сенің туған жерің. Және сыпайы түрі сіздің. Сіздің туған жеріңіз. Туған жеріңіз. Үшінші жағы оның туған жері. Енді Арман, бұл жекеше түрде тәуелденуі, көпше түрде. Біздің туған жеріміз, сендердің туған жерлерің. Сіздердің туған жерлеріңіз және де оның, олардың туған жерлері бұл тәуелдене дейкен. Арман, түсінікті ме? Ура, рахмет. Рахмет, сау бола ғой. Достарымыз жазып алды деген ойдамын, енді күн тақырына көшсек болады. Ия, ары қарай енді біз бұны, біз ары қарай есепті жалғастырайық. Бізге тақырып тағыда тақтаның көмегі қажет екен. Енді біз жаңа
кестеге салып шығарып көрген болсақ, енді бізге мәтін есебе ретінде шығарып көрек балар. Салы, үш қалам, 15 тенгеден. Құны сұрақ болсын балар, құны сұрақ. Барлығы неше тенге керек, е? Ол үшін біз шешуінде, жаңа айтып өттік балар жоғарда құнын табу үшін, біз санды бағаға көбейтеміз. 15-ті, 3-ке көбейтеміз, 45 тенгеден. Яғни біз құнды тапқан кезде жауабы болады, бізде барлығына 45 тенге төледік. Барлығы 45 тенге төледік. Балар, түсінікті ғой деп ойлайым, е? Ал енді біз жаңада айтып өттік, санды табу үшін құнды бағаға бөлеміз. Ал бағаны табу үшін құнды санға бөлеміз. Түсінікті, е? Ал құнды табу үшін біз бағаны санға көбейтеді екеміз, балар. Бұл математикадағы, математика пәніндегі бұл тақырып өмірмен өте тығыз байланысты. Дүкенге барсақ, сауда орындарына барсақ, біз құнды, санды, бағаны міндетті түрде біліп жүруіміз керек екен, балар. Мұғалім, сіздің арқаңызда мен заттың бағасы, құнын, санын, қалай табу керек екенін біліп алдым. Енді ер тапсырмасын орындағанда қатесіз орындаймын деген ойдамын. Иә, жақсы. Олай болса, Жұлдыз, қазір біз мен екеуміз ойын ойнап көрейік. Бүгінгі тақырыпты пысықтау ретінде мен біз сатушы деген ойынды ойнап көрейік, е, Жұлдыз. Олай болатын болса, алдында бір мен сатушы боламын. Алдында бірнеше тұрған заттарды таңдай қоя ғой. Жақсы, мен мына екі сызғышты таңдаймын. Иә. Бұл сызғыштың әрқайсысы 15 теңгеден тұрады, балалар. Жұлдыз менен 15 теңгеге екі сызғыш сатып алды. Ал енді Жұлдыз, бүгінгі сабақты қалай түсінгеніңді білу үшін мен саған сұрақ қояйын. Бұл жердегі саны қайсы? 2. 2. Ал бағасы? 15. 15. Ал құны қалай болады? 15-ті 2-ге көбейтіп 30 шығарамыз. 30. Яғни біз дүкеншіге 30 теңге береді екенбіз. Құнды табу үшін бағаны санға көбейтеміз, балалар, мұқият боламыз. Достар, көрдіңдер ма? Мен тақырыпты өте жақсы түсініп алыппын. Ал дәл қазір хабарласқан досымыздың қоңырауын қабылдайық. Оған қандай көмек керек екен? Сәлем, балақай. Сәлем, балақай. Кеш жарық. Сәлем, бізге хабарласқан кім екен? Кеш жарық. Я. Есімің кім? Менің атым Ақшырек. Нешінші сыныпта оқисың? Төртінші сыныпында оқимын. Қандай көмек керек? Ақжүрек, біз сені тыңдап тұрмыз. Тапсырмаңды айта ғой. Математика сабағынан керек. Сұрағыңды оқи ғой, Ақжүрек. Қабырғалардың ұзындығы 4 сантиметр, 3 миллиметр. Аха, 3 миллиметр. 4 сантиметр, 3 миллиметр. Ары қарай. Және... Және 3 сантиметр, 2 миллиметр. 3 сантиметр, 2 миллиметр. Аха. Я, енді ары қарай не істейміз, Ақжүрек? Оның периметрін табамыз. Периметрін табамыз. Жақсы. Бізге. Бұл қандай фигура берілген бізде, Ақжүрек? Тік төрт бұрыш. Тік төрт бұрыш, тамаша. Біз тік төрт бұрыштың периметрін табамыз қазір. Бізде тік төрт бұрышты былай белгілейміз. Ұзындығы 4 сантиметр, 3 миллиметр. Ені 3 сантиметр, 2 миллиметр. Енді біз осының периметрін табамыз. Біз миллиметрге айналдырып алайық. 4 сантиметр, 3 миллиметр, болады 43 миллиметр, ал енінде болады 33 сантиметр, 2 миллиметр, болады 33 миллиметр. Миллиметрге айналдырып алдық, енді біз периметрін табамыз. 4 сантиметрде, 1 сантиметрде 10 миллиметр бар, е? 10 миллиметр, 4 сантиметр, 43 миллиметр болады екен. Енді біз периметрін табамыз. Периметр табу үшін 43-ке 33-ті қосамыз, екі қабырғаны. Және екіге көбейтеміз.
отзека миллиметр екен. Жетпіс бес екенге көбейткенде болады 150 миллиметр. Шешу периметріміз жауабында 150 миллиметрге тең болады. Ақ жүрек есебіңді жазып ал. Түсінікті ме, ақ жүрек? Бізге тағы да хабарласып тұр. Сау бол. Достар, бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңдар. Сау болыңдар, балалар.